Жазира, айтпақшы балаларға соңғы үлгідегі планшетті алып берейік. Оның ішінде білім беру ойындары және де ата-аналар бақылап отыратын мүмкіндіктері бар екен. Соңғы үлгі деп планшетті де алып бердің балаларға, телефонды да алып бердің. Шектен шығып кеткен жоқсың ба? Енді онда тұрған не бар? Әкелері бар да ештеңеден қысылмай өссе екен. Және де мен көрген бейнеттерді көрмесе екен деймін да. Бұрынғылар жас кезде бейнет бер, қартайғанда зейнет бер деп бекер айтпаған шығар. Олар өздері маңдайынан тері шығып, ет ауырып жұмыс істемегеннен кейін ненің қадірін біледі олар? Қош. Баяғылардың сөздерін айта бермей. Аман болсам әлі балаларымды шетелде оқытам. Сен ойлағандай бола берсе қанекей, мені қуанбайды дейсің ба? Бірақ ертең өмір болғаннан кейін қиындықта болады, әртүрлі жағдай болады. Соны көтере алмай күйзеліске түсіп жүрсе не істейсің? Болмаған нәрсені болдыра бермеші. Нұртас, маған қарашы, 1 минутта 30 рет отырып тұра алады. Мына телефонның дым көрінбейді, қалай істеп жүрсің? Қайтем енді, басқа телефоным жоқ. Неге екен жаңа телефонға төлмейтінді? Ой, кім отырып тұра алмайды? Менде 1 минутта 30 рет отырып тұра алам. Олай болса кел екеуміз жарысайық, кім көп жасайды екен? Неге бассыз? Мен ұтсам не бересің? Мен ұтылсам, мына телефонымды берем. Сен не бересің айтсай? Не? Сен маған осындай телефонның су жаңасын сатып алып бересің, кетті. Олай баса сен екеуі отырып тұрыңдар. Мен санайын. Қане кім жинар екен? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Паф, Мадияр үлкен телефон алып келді. Неге қолына ұсталаған? Шақырыңдаршы Мадиярды. Келіңдер балалар. Отырыңдар. Мадияр, балам, мына телефонды қайдан алдың? Нұртас бер. Кәдімгі өзіміздің көрші Нұртас па? Нұртас қайда, шай ішпей ма? Бөлмесінде. Фатима, бар шықырып келші. Анашым, ертең маған 2 дубайский шоколад бересіз бе? Подругаларыма алып барам. Холодильникта тұр ғой, алда кете бер. Менен несін сұрайсың? Әке, ертең сабақтан кейін қыздар киноға барамыз деп жатыр. Маған ақша бересіз ғой? Болды қызым, бірақ кеш қалма, жарай ма? Аға, жарайды. Нұртас, тамақ ішпеймін, ұйқым келіп жатыр дейді. Айтпақшы, әке сізді көрші шақырып жатыр. Мұрат көрші ма? Иә, есіктің алдына тұр. Неге өзі көрмейді? Шығып жолықсаш, оңаша бір нәрсе айтқысы келіп тұрған шығар. Жарайды. Ол көрші, кел. Ассалаумағалейкум, көрші. Уалейкумассалам. Қалдарыңыз қалай? Жақсы. Кірмедің ба? Жоқ, бір шаруамен жүреді. Мынау сіздің балаңыздың телефоны. Менің баламмен бір ойын жарысын ойнап ұтылып қалған болу керек. Ұтылсам осы телефонды беремін деп бәстескен екен. Менің баламның қолына ұстатып жіберді. Мен ол жағын білмейді екем. Балам да ештеңе айтқан жоқ. Балалар бұның қымбат телефон екенін қайдан білсін? Сол өзіңіздің қолыңызға әкелейін деп. Рахмет көрші. Енді жақын арада алып берген ғой мына телефонды. Көрші, айып етпесеңіз, сізге бір нәрсе айтайын деп едім. Сіздің балаларыңыз біздің балаға неге сендердің әкелерің жаңа телефон әпермейді, неге жаңа көлікпен жүрмейсіңдер деп бір мазасыз сұрақтар қояды екен. Сол жөнінде балаңызбен оңаша отырып сөйлессеңіз, түсіндірсеңіз жақсы болар еді. Ай, баламысың деген. Көрші, бәрін түсіндіріп айтам. Олды ұлыша өсірсең ол болады, құлша өсірсең құл болады деп беттеріне қақпай, қалаған нәрсесін әперіп жүрген ғой. Олар қаяқтан білсін, Алла біреуге береді, біреуге бермейді дегендей ғой. Дұрыс айтасыз, көрші. Алла біреуге беріп, біреуге бермейтін ала қол емес. Қатты айтсам айып етпеңіз. Бірақ сіз балаңызды ұлша емес,
бір дүниеге басырған құлша тәрбиелеп жатқан сияқтысыз. Айып етпеңіз көрші. Жақсы. Сау болыңыз. Жақсы. Нұртас. Нұртас. Ей, тұр деймін саған. Қайда телефоның? Кімге бердің телефонды, Нұртас? Нұртас, телефон қайда? Тұрсайшы. Мадиярға бердім, тұр одан отып қалған едім. Ей, сен білесің ба ол телефонның қанша тұратынын? А? Аш дедім саған көзіңді. Тұр! Сәл ұйықта тұрайыншы, түсіндірім кейін. Көрдің ба? Айттым мен саған, ештеңенің қадірін білмейді бұлар. Жаңасын әперет деп жатыр ғой мынау алаңсыз ұйықтап. Мама, біз ыдыстар еттеп қойдық. Мама, біз енді ойнап кетсек бола ма? Жаным, мен қыздарым ақылды ғой, бара қойындар. Жолдан абайлап өтіңдер, жарай ма? Мама, Нұртасы жинауға арнайы көмекшілер шақырады екен. Балам, әкелерің сендерге не деді? Біреудің өміріне қызықпаңдар деген жоқ па? Шіркін, біз қашан сондай бай болар екенбіз. Бірінші байлық денсаулық. 12 мүшең сау болса, соның өзі үлкен байлық емес пе, балам? Әке, енді менің кезегім. Ойнам келмей кетті. Жүр кеттік, дүкенге барып балмыздағы алып жейікші. Жүрсеңдерші, неғып тұрсыңдар? Жоқ, біз бармаймыз. Как всегда, олардың ақша жоқ шығар. Жүріңдер, біз алып береміз. Кеше айтқан ем ол қызға. Бүгін ертерек кел деп. Ақшасы көп болғаннан кейін жүрді, кафеге барып тамақтанып асықпай. Артық ақшасы болмағанда келіп қалар еді жаңа. Пап, сушиге заказ берейін деген едім, ақша бересіз бе? Мен сонда бір қазан тамақты кімге істеп жатырмын? Бірін кафеге барып тамақтансаң, бірін суши десең. Туф, тамақ ішпеймін, суши жегім келіп тұр. Жарайды, тапсырыс бере берші. Кен ақшасын айтмаған. Пап, сізге WhatsApp-қа жіберін, төле салыңызшы. Балалардың үйреніп қалған әдетінен бірден шектеу қойып тоқтата алмаймыз. Басқа малын қарастыру керек. Кеше көршінің айтқан сөздер әлі есімен кетпейді. Балаларды қайтадан тәрбиелеп жөнге салу үшін маған көршінің көмегі керек. Солай көрші. Дұрысшылатып айтады. Дұшпан көдіртіп айтады дейді ғой. Сондай шешімге келдім мен. Ойыңыз дұрыс. Бірақ сәл ыңғайсыздау екен. Енді бала ұяда 15 жасқа толғанша өзіне керектінің барлығын алады дейді ғой. Енді іс-әрекет әдетке айналады. Әдет мінезге, ал мінез ертеңгі тағдыры. Дер кезінде тәрбиелемесеңіз, кейін өкініп қаласыз. Сенде көрші болғанына шүкір. Келістік қой. Ал жақсы көрші. Іске сәт. Сәттілік. Балалар, сендерді жинаған себебіміз бір әңгімеміз бар еді. Балалар, бізде қиын жағдай болып тұр.
Папаларының бизнесі банкротқа ұшырады. Соны қайта аяққа тұрғызу үшін үйде амал жоқ, сатуға тура келді. Балалар, папаларыңның сендерге айтар жақсы жаңалық бар. Біз барлығымыз ақшаны үнемдегеніміздің арқасында үлкен үй сатып алдық. Ол үй қай жерде? Ол үйді сендер білесіңдер. Өздерің күніге барып ойнап жүрген көршіміздің үйі ғой. Ортасы үй ма? Иә, дәл өзі. Біз сонда сол әдемі үйде тұрамыз ба? Олар ше? Олар қайда кетеді? Олар белгілі бір себептермен біздің үйге көшіп келетін болды. Жоқ, мен ол үйге көшіп бармаймын. Маған ол үй ұнамайды. Енді не істейсің? Бізден бөлініп бөлек тұрасың ба? Басқа амал жоқ бізде. Басқа үйлер қымбат. Сонда олар біздің үйді сатып алды ма? Я нақты ақшаға сатып алды. Оның үстіне өздері тұрып жатқан үйді бізге берді. Не болды? Неге үндемей отырсыңдар? Отыра бересіңдер ме осылай? Мен өз жеке бөлмем жоқ. Где я буду спать? Бәрің бір бөлмеде жатып ұйықтайсыңдар. Папа когда вернется с работы? Кешке келеді папаң. Не істейсің? Ақша сұрайын дедің ба? Жоқ, папаңда артық ақша. Бәрің бірге шай ішіп алыңдар, сосын үй жинаймыз. Зачем? Мына үйді біз жинаймыз ба? Мына үйің не сенің? Бәріміздің үйіміз ғой. Сенің де үйің. Нанға май жағып жеп алыңдар. Бар, осы басқа продукт алуға ақша жоқ. Не қарап отырсыңдар? Жесеңдерші, кішкене әлденіп алыңдар, қарындарың ашады, үй жинаймыз сосын. Мама, біздің бөлмеміз сондай әдемі. Мыншықтар да топтыр. Сындырып қоймай ұқыпты пайдаланыңдар. Абайлаңдар. Біздің бөлмеде PlayStation бар екен, алып ойнай берсек бола ма? Жоқ, тиіспеңдер, сындырасыңдар. Олар енді бізге ғой, неге тиісуге болмайды? Сендер бұрын ойнап көрмегендіктен сындырып қоясыңдар ма деп жатырғаным ғой. Әкелерің жұмыстан келген соң өзі қосып береді. Неткен керемет дастархан. Өздеріңе керекті асты ағызбай төкпей алдарыңа салып жеңдер. Жарай ма? Осылай жеу міндетті ма? Өз қалауымызша жей берейікші. Біз қазір бай отбасымыз. Байларға сай ережені ұстануымыз керек, балам. Шай ішіп боласын үй жинаймыз ба? Жоқ, балам. Үйді арнайы компаниядан көмекшілер шақыртып жинатамыз. Не болды, балам? Сен бұрын нұртастар солай жасайды деуші едің ғой. Енді үй жинағың келіп қалды ма? Байлардың өмірі маған ұнамайды. Маған да. Біз қашан бай болады екенбіз деп армандаушы едіңдер ғой. Енді неге қызықпай қалдыңдар? Өз қалауымызша өмір сүргеніміз жақсы. Тек ереже бойынша өмір сүру қиын екен. Сендер қалай бай болып кеттіңдер, бізге де үйреттіңдерші. Біз ақшамызды үнемдедік. Қалай сонда? Сенің телефоның 1 миллион, ал менің телефоным 20 мың. Сен өз телефоннан көрген уақытты, мен де өз телефонымнан көре аламын. Сендер 2000 теңгелік дәптер алсаңдар, ал біз 200 теңгелік дәптер алып жазабыз. Сендер алған білімді біз де алып жатырмыз. Сендер мектепке
5000 теңге алып барсаңдар, біз 500 теңге алып барамыз. Артық тамақ жемесек те қартымыз тояды. Естідіңдер ма? Енді бізде солай жасайық, содан қайтадан бай болып, үлкен үй аламыз. Ей, сендерге не болған? Көңіл күйлерің жоқ қой. Көшіп келгенімізге 1 ай болды. Сабақ оқып болсақ болды. Тек телевизор қарап отырамыз. Бұрынғыдай ыдыс-жуайық десек, мама рұқсат бермейді. Не ойыншық ойнатып көріп түспендері. Қала уақытта секіріп жүгіріп ойнайтын бұрынғы үйімді сағындым. Өз еркімізде болғымыз келеді. Байлардың өмірі қиын екен. Олай болса, өз үйімізге қайта барайық. Рас па? Онда нұртастар тұрып отыр ғой. Оларға өз үйлерін қайтарып бере саламыз. Олар қуана-қуана келіседі ғой. Алақай! Не жаңалықтар болып жатыр? Ай, көрші. Менің үйімді меншіктеп алатын түрлеріңіз бар ғой, Өзім келіп хабар алмасам, не өздеріңіз шығайын демейсіздер, не өз үйлеріңізден хабар алмайсыздар. Бұл не болсын? Сөзіңді орынды. Бұл үйден менің балаларым көп нәрсе үйренді. Әсіресе үй шаруасында бір-біріне көмектесуді үйренді. Сіздер үшін қуаныштымын, көрші. Енді әр нәрсені көзбен көріп, жүрекпен сезінгенге еш нәрсе жетпейді ғой. Дұрыс. Әрбір заттың қадірін біле бастады. Әсіресе бар ғой, ақшаны үнемдеуді үйренді. Менің өзіме де үйрететін болған ғой. Көрші. Өз үйім өлең төсегім демекші, мен де сағындым, балалар да сағынып кетті. Мен балаларыма көп көмек бердім. Рахмет саған. Оғаш жоқ, көрші. Менің де отбасым біраз нәрсені түсінді ғой. Тағы да сәл уақыт бер. Мен өзім хабарласам, Тек ұмытып кеттіңдер, шәрей ме? Жарайды. Балалар, әкелеріңнің сендерге айтатын жақсы жаңалығы бар. Сендер ақшаны үнемдеп, менің бизнесімнің дамуына үлестерін қосқаннан шүкір. Бизнесім аяққа тұрып келеді. Күннен күнге дамып келе жатыр. Тағы да бір керемет жаңалығым бар. Бүгіннен бастап бұрынғы үйімізге көшетін болдық. Құрметті көрермен, қазақша контенттің дамуына және де тәрбиелік мәні бар фильмдердің шығуына сіз де өз үлесіңізді қосыңыз. Біздің дәл осы Нұрман киностудиясының YouTube каналына тіркеліңіз және де қоңыраушаны басыңыз.